Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы өнеркәсіптік роботтар. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар, ол бірінші, өнеркәсіптік роботтардың жалпы құрылымы және құрамдас бөліктері, екінші, өнеркәсіптік роботтарды жіктеу, үшінші, өнеркәсіптік роботтардың техникалық сипаттамалары. Мемлекеттік стандарт бойынша айтатын болсақ, стандартқа сәйкес, өнеркәсіптік робот бірнеше қозғалыстық дәрежесі бар манипулятор түріндегі атқару құрылғысынан және өндірістік процесте қозғалыс және басқару функцияларын орындау үшін бағдарламалық басқарудың қайта бағдарламаланған құрылғысынан тұратын автоматты машина, стационарлық немесе жылжымалы машина ретінде анықталады. Бұл мемлекеттік стандарт бойынша берілген анықтамасы. Ал қысқаша түрде өнеркәсіптік роботтарға сипаттама беретін болсақ, өнеркәсіптік роботтар деп отырғанымыз қайта бағдарламаланатын, өнеркәсіпте қолданылатын автоматты манипулятор. Стандартқа сәйкес қайта бағдарламалау деп, өнеркәсіптік роботтың басқарушы бағдарламасын автоматты түрде немесе оператор адамның көмегімен ауыстыру қасиеті түсінеді. Қайта бағдарламалауға басқару құрылғысының пультіндегі басқару құралдарының көмегімен қозғалу дәрежесі және басқару функциялары бойынша қозғалу реттілігінің және шамаларының өзгеруі жатады. Қазіргі заманғы өнеркәсіптік роботтардың құрылымы мен конструктивтік орындалуы өте алуан түрлі. Және ол объективті факторлардың едәуір санымен белгіленеді. Бұл жердегі объективті факторлар деп отырғанымыз, мысалы, қызмет көрсетілетін технологиялық жабдықтың мақсаты, түрі, технологиялық процестің сипаты, пайдалану шарттары және техникалық талаптар тағы басқаларды жатқызуға болады. Дегенмен, қазіргі уақытта өнеркәсіптік роботтың белгілі бір құрылымы мен құрамы, оның техникалық сипаттамалары мен өзіндік сыртқы келбеті қалыптасты. Яғни осыншалықты роботтардың көп түрлілігіне қарамастан, біз олардың барлығына ортақ белгілі бір бөліктерден тұрады деп жіктеп айталамыз. Енді осы өнеркәсіптік роботтың құрамдас бөліктеріне тоқталу өтетін болсақ, мемлекеттік стандартта көрсетілген анықтамаға сәйкес, өнеркәсіптік роботты жалпы екі бөліктен тұрады деп қарастырамыз. Оның бірі бас атқарушы құрылғы, екіншісі бағдарламалық басқару құрылғысы. Атқарушы құрылғы деп отырғанымыз ол манипуляторлар. Өнеркәсіптік роботтың манипуляторы оның барлық қозғалу функцияларын орындауға арналған. Және жетектермен, жұмыс органымен, сондай-ақ жалпы жағдайда қозғалу құрылғысымен жабдықталған, ажыратылған кинематикалық тізбекті көп буынды механизм болып табылады. Конструктивті манипулятор тірек құрылымдардан, манипуляциялық жүйеден, жұмыс органдарынан, жетектен және қозғалыс құрылғысынан тұрады. Енді осы құрамдас бөліктерге жеке-жеке тоқталып өтейік. Басқару құрылғысы. Басқару құрылғысы бұл басқару бағдарламасына сәйкес манипуляторға басқару әсерлерін қалыптастыру және беру үшін қызмет етеді. Ол басқару жүйесінен, кері байланыс құрылғылары бар ақпараттық өлшеу жүйесінен және байланыс жүйесінен тұрады. Яғни басқару құрылғысының өзі бірнеше бөліктен тұрады деп отырмыз. Бұл бөліктердің әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтеміз. Бірінші манипулятор бөліктеріне тоқталып өтетін болсақ, манипулятордың негізгі құрылғысының бірі ол тіреуіш немесе көтергіш конструкциялар. Бұл конструкциялар барлық құрылғылар мен агрегаттарды орналастыруға, сондай-ақ манипулятордың қажетті беріктігі мен қаттылығын қамтамасыз етуге арналған. Тірек конструкциялары өзінің жасалуы бойынша өте алуан түрлі. Мысалы, корпустар, тіреулер, бағаналар, металл конструкциялар, арбалардың рамалары, порталдар тағы басқа түрінде орындалуы мүмкін. Тіреуіш конструкциялар
Бұлар маңызды рөл атқарады, өйткені ол манипулятордың беріктігін қамтамасыз етеді. Келесі ол манипуляциялық жүйе. Манипуляциялық жүйе жұмыс органын немесе жұмыс аймағының берілген үйкелісінде манипуляциялау объектісін көшіру және бағдарлау үшін қызмет етеді. Әдетте кинематикалық тізбекті ажыратылған көп буынды кеңістіктік механизм болып табылады. Одан кейінгі бөлім ол өнеркәсіптік роботтың манипуляторының жұмыс органы. Жұмыс органы түрлендіру үшін өткізілетін энергияны механикалық қозғалыстың атқарушы буындарының командалық сигналдары түсетін басқару жүйесін жалпы түрде қамтиды. Қозғалтқыштар мен беріліс механизмдерін ретке келтіреді. Одан кейінгі бөлігі қозғалу құрылғысы. Қозғалу құрылғысы манипуляторды немесе жалпы жұмыс кеңістігінің қажетті орнына ауыстыруға арналған және конструктивті түрде қозғалу бөлігінен жетек құрылғыларынан тұрады. Бұл айтылғандардың барлығы манипулятордың бөліктері болатын. Енді бағдарламалық басқару жүйесіне тоқталатын болсақ, бағдарламалық басқару жүйесі басқару сигналдарын тікелей қалыптастыру және беру үшін қызмет етеді. Ол құрылымдық басқару пультінен, есте сақтау құрылғысынан, есептеу құрылғысынан, манипулятор жетектерін басқару блоктарынан және технологиялық құрал жабдықтардан тұрады. Басқару бөлігіндегі тағы бір жүйе ол ақпараттық өлшемдік жүйе. Ақпараттық өлшемдік жүйе сыртқы орта мен оның элементтері мен механизмдерінің жай-күйі туралы басқару жүйесі үшін ақпаратты жинау және бастапқы өңдеуге арналған ақпараттық өлшеу жүйесі болып табылады. Құрылымдық түрде өнеркәсіптік роботтың басқару құрылғысының құрамына кіреді және кері байланыс сигналдарды салыстыру құрылғыларынан тұрады. Одан кейінгі бөлігі ол байланыс жүйесі. Байланыс жүйесі тапсырмаларды қалыптастыру, өнеркәсіптік робот жүйелері мен технологиялық жабдықтардың жұмыс істеуін бақылау, ақауларды диагностикалау, регламенттік тексеру және тағы басқа мақсатта өнеркәсіптік роботтар мен оператор немесе басқа роботтар мен технологиялық құрылғылардың арасында ақпарат алмасуды қамтамасыз етуге арналған. Біздер өнеркәсіптік роботтың негізгі бөліктеріне тоқталып өттік. Ендігі қарастыратынымыз өнеркәсіптік роботтарды жіктеу. Жалпы өнеркәсіптік роботтарды жіктеу әр түрлі белгілері бойынша жүзеге асырылуы мүмкін. Мысалы, қолдану саласы бойынша, өндірістік технологиялық ерекшеліктері бойынша, мамандануы, координаттардың базалық жүйесінің түрі, жүк көтергіштігі, желілік орын ауыстырудың шамасы, жұмыс аймағының көлемі, дәлдік сыныбы, қозғалыс мүмкіндігі, яғни мобильділігі, жетектің типі, жұмыс орнында орнату тәсілі, басқару жүйесінің типі, бағдарламалау тәсілі және тағы басқа. Осындай бірнеше сипаттамалар бойынша жіктеп қарастыруға болады. Соның ішінде бірінші қолдану саласы бойынша қарастыратын болсақ, қолдану саласы бойынша өнеркәсіптік роботтар оларды негізгі технологиялық жабдық ретінде пайдаланудың нақты түріне сәйкес жіктеледі. Және осы қолдану саласы бойынша қазіргі уақытта мынадай төрт түрін бөліп көрсетуге болады. Дәнекерлеу, бояу, құрастыру және бақылау өлшеу. Одан кейін өнеркәсіптік роботтардың өндірістік технологиялық белгілері бойынша жіктейтін болсақ, үш түрге бөліп қарастырамыз. Техникалық, көтергіш көліктік және әмбебап өнеркәсіптік роботтар деп үшке бөлінеді. Ал мамандану дәрежесі бойынша жіктейтін болсақ, онда арнайы, мамандандырылған және әмбебап көп мақсатты деп үш топқа бөлінеді. Жалпы өнеркәсіптік роботтардың неғұрлым тән және мазмұнды жүктелуінің тағы екі түрін қарастыруға болады. Олардың біріншісі
координаттардың базалық жүйесінің түрі бойынша жіктеу, екінші енгізілген ақпарат деңгейі және бағдарламалау тәсілі бойынша жіктеу. Бұл тәсілдердің бұл сипаттары бойынша жіктеуде де роботтар бірнеше бөліктерге бөлініп қарастырылады. Жалпы роботтардың жіктелуін келесі дәрісімізде ары қарай жалғастыратын боламыз. Әдеттегідей қолданылған әдебиеттер тізімі, өздеріңіз қосымша ақпараттарды осы әдебиеттер бойынша қарай аласыздар. Жалпы өнеркәсіптік роботтар туралы дәрісімізді келесі сабақта жалғастыратын боламыз. Назарларыңызға рахмет.